Жүрген жерде жаңалықтың ізі бар. Шындық үшін шар құратын жүзі бар. Сұрақ қойып, сыр тартады үнсізде. Қоғам үшін соғып тұрған жүрек бар. Журналистика саласына деген қызығушылығым Бейсен Құранбекке арналған Санжар Керімбайдың «Бейсен және болмыс» атты кітабынан бастау алады. Себебі осы кітап арқылы журналистиканың қиыны мен қызығын түсінгендей болдым. Менің есімім Аяулым. Мен бүгін журналистика туралы ойларыммен бөлісіп, осы саланың маған қандай қызық екенін айтқым келеді. Ұлттық арнада айту оңай. Біз бүгін жанымызда жүрген жақсы адамдар жайлы әңгіме айтамыз. Жақсылық жайлы айтылған сайын адамдардың жүрегіне жылылық ұялап, қиналғандарға қол ұшын созатындардың қатары да көбейе түседі. Журналистика тек оқиғалар туралы айтып қана қоймай, адамның өмірін түсінуге мүмкіндік береді. Менің ойымша, журналистика қоғамның айнасы. Себебі ол арқылы біз қоғамда не болып жатқанын біліп, ақпаратқа қол жеткіземіз. Мысалы, жаңалықтарды оқудың арқасында әлемде болып жатқан оқиғалар мен өзгерістерді көре аламыз. Тіпті солардың арқасында өзіміздің ойымызды қалыптастырамыз. Журналист болу үлкен жауапкершілік. Олардың әр сөзі маңызды. Себебі олар адамдарға шынайы ақпарат жеткізе білуі керек. Жалған ақпарат берсең, адамдарды адастыруы мүмкін. Сондықтан да журналистер әрқашан деректерді өңдеп, шынайы жеткізуге тырысады. Маған журналистердің әртүрлі адамдармен кездесу, қызықты оқиғаларды зерттеу жағы ұнайды. Журналистер әрқашан бір орында тұрмайды, олар әрқашан жаңа нәрсе іздейді. Бұрын журналистер тек газет, радио және теледидарда жұмыс жасаса, қазіргі таңда интернет арқылы да ақпарат таратылады. Әлеуметтік желілер арқылы ақпарат тез тарайды. Сондықтан да бұл журналистиканың маңызды бір бөлігіне айналды. Арманға қанат бітсе, қияға жетелейді демекші, журналистика саласының атмосферасын сезіну үшін Бейсен Құранбек атындағы журналистер үйіне келдім. Қазақ журналистикасының майталманы Бейсен ағамыздың көзін көрген әріптесінен сұхбат алуға келдім. Журналист және басшы ретінде Бейсен ағамыз туралы не айтар едіңіз? Бейсен Абайұлы жалпы басшы ретінде айтсақ, өте адамгершілігі мол, адам сыйлай білетін, әр адамның ойын тыңдай білетін адам болған. Әр адамға жеке жұмысына қараған адам. Егер журналист ретінде қарасақ, ол жас журналистерге өнеге үлгі бола білді. Оларға өзінің ақылын айтып, әр журналистер өз саласының майталманы ретінде, өз саласын дұрыс таңдау ретінде жол көрсете білді деп айталам. Мен үшін журналистика әлемді зерттеудің, түрлі оқиғаларды түсініп, адамдарға жеткізудің ең жақсы жолы. Мүмкін мен де болашақта журналист болып өз тәжірибеммен бөлісетін шығармын.